Аркадағы әлеумет армысыздар, эфирде Пускриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Елімізде шілденің алғашқы жексенбісі ұлттық домбыра күні. Атадан балаға мирас болып келе жатқан ұлттық музыкалық аспабымызды ұлықтау, қазақ өнерін насихаттау мақсатындағы бұл айтулы мерекенің маңызы айрықша. Бүгінгі хабарымызды домбыра күніне арнасақ. Студиямыздың қонағы Тәттімбет атындағы өнер колледжінің дәстүрлі ән салу бөлімінің ұстазы Сәрсенбай Шыңғыс Кенжеғалиұлы. Шыңғыс Кенжеғалиұлы, студиямызға қош келіпсіз. Қош көрдік. Шыңғыс Кенжеғалиұлы, домбыра күнімен құттықтаймын сізді. Рахмет. Енді мынау дәстүрлі ән салу, дәстүрлі үнді насихаттау бағытында еңбек етіп жүрсіз. Жалпы бүгін таңда, бүгінгі мынау жаңа заман дәуірінде осы көнеден келе жатқан ұлттық аспабымыз қалай ұлықталып жүр? Енді бұл қазақтың жаны, қазақтың өзімен бірге жасап келе жатқан ұлттық аспабы домбыра ғой, көз алдыңызда. Бұл аспап қазіргі таңда насихаты көп адам жаңағыдай кейінге қалды деп жатады ғой, бірақ тәубе, осы қазақтың бойында қазақылығы бар азаматтар бұны ешқашан кейінге қалдырмайды. Кім-кім болса да оның жаңағы өзінің бойында қанында бар дүние болғасын, домбыраны жаңағындай жақсы бір керемет ойнай алмаса да тыңдай алады да, қазақ, кез келген қазақ тыңдай алады. Сондықтан бұл домбыраның насихаты нашар деп айта алмаймын. Кейінгі кезде жандана түскен. Жандана түскенде, иә. Мына бір жаңағы совет үкіметінің дәуірінде сол бір тұстарда ақсаған шығар, иә. Бірақ бұны осы домбыраны жаңағы ата бабамыздан келе жатқан мұра ретінде көп кейінгі музыканттар бәрі аман есен алып шықты ғой қазіргі дәуірге. Қазір тәубе мінекей жарқырап сіздердің алдарыңызда тұр. Ұлттық домбыра күні 2018 жылдан бері аталып келе жатыр екен. Енді әдетте мынау қазақтың қаймағы бұзылмаған өнерді насихаттаушы біздің мынау өлкеміздегі Тәттімбет атындағы өнер колледж, қара шаңырақ деп айтсақ артық айтпаймыз. Осы сіздердің колледжда осы домбыра күніне даярлық қашан басталады? Қалай атсалысасыздар осы мерекені атап өтуге? Енді біздің даярлығымыз жаңағы оқу жылы басталғаннан оқу жылдың соңына дейін ғой, әр күніміз дайындық, әр күніміз осы домбырамен өтеді. Жаңағы бөлім, домбыра бөлімі, дәстүрлі ән салу бөлімі деген сияқты. Осы домбыраны таңдап келген студенттерге, оқушыларға қолына осы домбыраны ұстағасын әр күн сайын дайындық олар үшін. Енді жаңағындай домбыра күніне болмаса басқа шараларға дайын осы сахнаға шығалады ау дейтін оқушыларды алдын ала сұрастырады. Мысалы осы домбыра күні белгіленді ме, соны алдын ала жаңағындай жіберіледі рұқсаттама. Сосын дайын балаларды сахнаға шығуға әбден толысып мінекей осы домбыраны жақсы меңгерген балаларды береміз. Ал жалпы біздің дайындығымыз осы оқу жылы бойы жыл 12 ай дайындықта жүруіміз керек. Ал енді жалпы домбыра күні ғана емес, бұл домбыра жалпы әр күнде ұлықталу керек қой. Қазақтың үлкен өзімен бірге жасап келе жатқан ұлттық аспабы, ол әрқашанда кез келген жаңағы іс-шара, мерекелік іс-шара, концерт болсын, бас жағында жүру керек деп ойлаймын да мен өзім. Сондықтан енді домбыра күнінде біздің дайындығымыз, өзіңіз айтпақшы, жыл 12 ай. Енді домбыра қуанышты да қайғыны да жеткізеді, осы домбыра ғой. Домбырамыз, иә. Домбыра әуені сөйлемей-ақ айтар ойды деген жеріне жеткізіп отырған. Сондықтан осы әсіресе мерекелік кештер, кез келген осы бағдарлама болсын, осы домбыра үнімен бастау алса дейсіз ғой. Енді әдеттегі дәстүрмен бізде осы домбыра күнінде флешмоб өтеді. Биылғы жылы 500 өнерпаз домбыраға әуестеніп жүрген жастарымыз орталық саябақта өнер көрсетеді екен. Биылғы жылы да сондай не дайындалып жатыр, иә. Біздің колледжімізден, жалпы музыкалық мектептерден, өнер мектептерінен осы домбыраны тарта алатын оқушыларды, мұғалімдер бар, жаңағы үлкен студенттер бар, баршасын жинап биылғы жылы да сол флешмобқа дайындық жүріп жатыр. Енді ол жерге біздің студенттерден де барып жатқандары бар. Енді Құдай қаласа осы алдымыздағы жексенбіде сол іс-шара өзінің мәресіне жетуі керек. Құдай қаласа сол жерде көреміз. Енді Шыңғыс, былайша айтқанда бір мезетте мәселен осы 500 орындаушы күмбірлетіп күй төккеннің өзін ерекше насихаттау. Әрине, әрине. Қазақ даласы, дархан даласы осы домбыра әуенімен
әуелеп кетеді. Әрине. Жастарымыздың осы домбыра үйренуге деген пейілі, ынта-ықыласы қандай? Енді домбыраны үйренуге қазір мынау телефон заманы болғаннан кейін көбінесе бір мықты бұрынғыдай мықты деп айта алмаймын. Қазір мына не араласты ғой біздің жүйемізге. Мысалы, біз оқуға келгенде домбыраны ауылдан өстік қой енді. Домбыраны әкешеміз тартты, содан көрдік. Содан жайлап-жайлап үйрендік. Мұғалімге бардық ауылда. Сонсоң колледжге келдік деген сияқты өзінің әр жолымен өттік та. Қазіргі балалар көбінесе ана телефоннан көреді та домбыраны. Сөзден қалай ойнау керек, қысқа-қысқа түсіндірмелер бар. Сонымен қысқаша ғана өзіне мағлұмат алып отырса, сонымен домбыра ойнап жүрін деп ойлап үйреніп алады. Ал ол жаңағындай сіңу керек та адам бойына. Жайлап-жайлап уақытымен өзінің кезең-кезеңімен өтіп адам бойына сіңу керек. Сондықтан қазіргі кезде бұрынғыдай мықты осындай бір антажы кері күшті деп айта алмаймын балалардың. Бірақ бар, жақсы-жақсы талантты балалар бар. Үйреніп жатқан ол мектеп жасында, колледжге келген кездегі де балалардың ішінде өзі бір жүйрік-жүйрік балалар болады кезігілген ортада. Соларға қарап, әй шіркін ай деп қаласың. Ал жаңағындай телефонға телміріп қалған балаларды көргенде әт деген ай деп қаласың. Негізінде домбыраны дұрыс үйрену үшін міне әуелгі бастапқысынан бастап үйренген дұрыс дейсіз ғой. Әрине, әрине. Қолға қалай ұстау керек, мысалы, жаңағы шерткенде қалай қолдану керек деп. Өзінің мәдениеті, тәртібі бар домбыраны ұстағансын. Ең алдын жаңа өзіңіз отырған айтқандай, отыру ең әдебі. Біз солай үйретеміз, мысалы, орындықта дұрыс отыру, арқа түзу болу, аяқ түзу қою, домбыраның басын төмен түсірмеу, домбыраның басы жоғары болу керек, пернені дұрыс ұстау, мына қолдар бәрі дұрыс болу деген сияқты бүкіл мәдениетін тәртібін. Бір кемшілігі әуелде саусағын қате қойған адам, одан кейін оны түзету де қиынға соғады. Өйткені әуелде бірінші қадам маңызды дейсіз ғой. Әрине, солай. Кез келген мысалы әуеннің өзін қате үйреніп алса бала, оны бұзу деген жетегінде кетіп қалады. Соған кетіп қалады. Өте қиын. Ал енді әуелден дұрыстап жаңа ұстаздың алдында отырып жайлап-жайлап үйренген бала көрінеді өзі. Жаңағындай қолы бәрі дұрыс. Оны көргенде жаңағындай рахаттанып қаласың. Жалпы домбыраны неше жастан бастап үйренген? Кейбір адамдар осы домбыраны мысалы кәсіби маманға барып үйренбейді. Қолын алады да өзі қолы жаңағы ыңғайына келтіріп тартып өзім үйреніп алғам деп. Әсіресе мысалы ауылдағы ағайын арасында, ауылдағы адамдар арасында домбыра шертпейтін адам енді. Кем дегем деп айта аламыз. Қалай неше жастан меңгерген дұрыс? Енді 3 жасында домбыра ұстайтын балалар бар. Жаңа өзіңіз айтпақшы, қанында бар адам ол ұстайды бәрібір. Нақты міне мынша жас деп айта алмаймыз. Бірақ енді мектеп жасында мына домбыраны ұстауға қолы келетіндей бір 7-8 жас бекен сол тұстарда ұстаса, сол дұрыс болады деп ойлаймын. Ал енді одан төменгі жаста әлі бала толық қалыптаспайды, толық тек жаңағындай қызығушылығы ғана болады да, ал нақты домбыраны ұстап отырған сол 8-9 жас шығар мектеп жасында. Сосын жаймен үйренеді. Қабарымызды одан жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамыз мерекелік. Жалпы шілденің алғашқы жексенбісі елімізде ұлттық домбыра күні. Домбыраны насихаттау ұлттық өнерімізді асқақтату бағытында әңгіме өртудеміз. Студиямыздың қонағы Тәттімбет атындағы өнер колледжінің дәстүрлі ән салу бөлімінің ұстазы, дәстүрлі әнші Сәрсенбай Шыңғыс Кенжеғалиұлы. Қазірде енді домбыра жасаушылар деген халық өнер кеніші демекші бірталай қуантады да. Осы нарықта да домбыра сан түрлі сатылып жатыр. Біреуі кәдес еретінде де сатылып жатыр. Сол домбыраның сапасына жалпы көңіліңіз толады ма? Қалай дегенмен біздің ұлттық өнеріміз, ұлттық домбырамыздың осылай шеберлер қолынан шыққаны да жақсы. Бірақ дұрыс та шығып жатыр ма? Өйткені ол әуенге, әуеннің насихаттауына да кедергісін келтіреді ғой, дұрыс па? Келтіріп жатыр, иә. Нарық деп жаңағы неге қарай салып жіберіп жатырмыз ғой, әйтеуір өтсе ол насихатталып жатыр емес па, шыққан жақсы емес па деп жатырмыз. Бірақ жаңағы ақша бизнес дейді ғой, сол үшін мынаның қадірін, қасиетін жоғалтып алмауымыз керек та. Дұрыс, негізі бар, онда кемшілік бар, иә. Жаңағы
кәдесі ретінде қылып жасайды да, құр түрі әдемі, беті лақталған. Мені кейде бері дұрыс жоқ. Перненің дұрыстары шатасы батыр әр жерде. Мысалы, мына дол болса, мына ре болса, мына досым мына жерден ресін басқа бір тұстан тауып аласың да, ол дұрыс емес. Сондықтан өзінің арнайы мамандары, шеберлер, дұрыс шеберлер бар. Өнерден хабары бар. Хабары бар. Домбыраны жанымен түсінетін дұрыс шеберлер шығарса, сол кісілердің қолынан шыққан домбыраны қолданса халық. Және ол шеберлер оның бағасын жаңағындай, мен ұстазым айтады ғой, әкесінің құнын сұрайды деп жаңағы домбыраға. Сол сияқты жаңа қатты қымбат сұрамаса, бәрі орнымен болады ғой. Ал негізі жаңағы өзіңіз айтқандай, бар-бар я, мысалы, кейбір балаларға домбыра таңдап беру деп ата-аналар хабарласады. Сол кезде жаңағындай, енді ол ата-ана бірден ол балаға қымбат домбыраны алып бере алмайды. Сондықтан жай, мысалы, бастап үйренуге бір дұрыс домбыра алсақ дебек деп хабарласады. Енді сол дұрыс тау домбыра таңдап беру үшін барамыз, жаңағындай базарда, басқа жерде сатылып жатады. Таңдап шетінен тартып көрсең, үлгіде шалу енді, ішінен әзер таңдап аласың, қысқасы. Бәрі жаңағы кәдесі. Өкінішке орай осы бағытта бізде қадағалау, бақылау жоқ. Иә, қадағалау жоқ. Шыңғыс Кенжеғалиұлы, жалпы осы сіздердің өнер колледжін бітірген түлектеріңіз қай бағытта, иә, музыка бағытында жұмыс істейді. Дегенмен қандай өнер сахналарында көрініп жүр? Енді біз, мен де өзім сол жердің түлегімін ғой. Біздерде жалпы жаңағы домбыра, домбырадан бері дәстүрлі ән деп жатырмыз ғой. Дәстүрлі ән салу бөлімінің ұстаздары, айта кетейін, ол кісілердің еңбегін айтпау мүмкін емес. Мейірхан Адамбеков ағамыз өмірден озып кетті. Сол кісі бастап, Жақсыгелді Кемалов ағамыз қазір осы өнер колледжінде ұстаздық етіп отыр. Сол кісілердің қалыптастырған, құрған бөлімі бұл. Биыл Құдай қаласа 30 жыл толып отыр. Осы 94-ші жылы ашылған екен бөлім бұл. Енді биылғы жыл күзде Құдай қаласа. Иә, осы мерейтойды тойлаймыз деп ниеттеніп отырмыз. Жан жақтан шәкірттер шақыртып, концерт беріп деген сияқты. Енді сол кісілердің еңбегінің арқасында біз жаңағы колледж бітірдік, колледждан кейін университет бітірдік. Содан кейін жаңағындай филармонияларда, басқа бір колледждерде сабақ беріп деген сияқты. Енді бағыттары әртүрлі бағытта жұмыс жасап келе жатыр студенттер. Біздің өзіміз мінекей сол кісілердің қасына келіп ұстаздық етіп, жаңағы балаларға сабақ беріп отырмыз. Басқа бір әншілер Алматы қаласында, Астана қаласында мемлекеттік үлкен концерттік орталықтарда, жақсы-жақсы орындарда қызмет істеп те, шәкірт тәрбиелеп те. Шәкірт тәрбиелеп те жүр. Дәстүрлі әнді насихаттап жүр дейсің. Дәстүрлі әнді насихаттап жүр. Енді оның ең алғашқы несі іргетасы жаңағы екі ағамыздың қалауымен осы іргетасы қаланып, содан түлеп шыққан түлектер. Осы Қарағанды өңірінде Тәттімбет атындағы өнер колледжінен бітіріп шыққан түлектер сол. Өнер өлкесіне қатысты байқаулар біршама. Сен Жүсіпбек Елебеков атындағы байқау болады республикалық. Иә, осы Қарағанды өңірінде. Тәттімбет Қазанғап ұлының күйшілер дәстүрлі шетпегей күйшілер байқауда болып жатады. Жалпы осындай жас таланттарды жолын ашатын, оларды үлкен сахнаға бейімдейтін осындай байқаулар жетерлік па? Әлі де болса аздық етеді ма? Иә, осы білетініміз осы. Мысалы, осы екі байқау сияқты. Әлі де аз ғой. Насихат жаңағындай мен болады. Мысалы, республикалық конкурстардың лауреаты. Сол лауреат атану үшін талай дайындаласың. Мысалы, біз Мәди Бәпел атындағы, Сәкен Сейфуллин атындағы конкурстарға қатыстық. Сол жерде жаңағы үлкен ағалардың алдынан өтесің. Ол деген нағыз шыңдайтын тұста осы өнерде. Конкурс деп дайындалған кезде адам жинақталады. Жаңағы бәйгеге қосылғандай. Сол өзіңіз айтқандай жаңағы осыны насихаттау аздауда, жаңағы конкурстар, байқаулар аздау. Кейіннен жақсы көңіл бөлініп жүр. Мына оқушылар арасында дәстүрлі байқаулар қазір жаңағы өзіңіз айтқанда аймақтық деңгейде осы Қарағанды өңірінде жақсы өтіп жүр. Оған мына осы Балқаш, аудан-аудан, Жаңарқа, Қарқаралы деген сияқты сол жақтардан келіп жақсы-жақсы балалар өсіп келе жатыр. Енді келе жатқан сияқты осыған. Ал енді үлкен жаңағы республикалық деңгейдегі конкурстар бізде біз Жүсіпбек Елебеков, Мәди Бәпел ортасында домбырашылар жаңағы Тәттімбет атындағы конкурс. Бұл 2-3 жыл бұрын ба, 5-6 жыл бұрын облыстық Ақан сері өтті, Ақан сері атындағы конкурс.
Енді бұл мерейтойлық жыл аясында ғана өтеді. Бір өкініш, олар енді дәстүрлі жалғасын таппай жатыр. Негізі дәстүрлі ғып бекітсе дейсіз. Дәстүрлі түрде сол екі конкурс қой. Дәстүрлі ән бойынша Мәди Бәпиұлы, Жүсіпбек Елебеков осы екі конкурс қой. Шыңғыс Кенжеғалиұлы, сізді дәстүрлі әнші деп білеміз. Жалпы дәстүрлі әншілер қатары қазір ыңғайы осы сапта тұрғандар туралы айтып өтсеңіз. Арқа өңірінде жаңағы айтқан екі ағамыз Мейірхан Адамбек, Жақсыгерлік Кемал. Одан кейін тағы да біздің ағаларымыз сол жерде ұстаздық етеді. Біз студент болып жүргеннен бері бізге де сабақ берген ағаларымыз. Сержан Мұсайын, Дәуренбек Әркен. Көп қойын. Жалпы біздің Қарағанды облысы дәстүрлі әншіден кенде емес. Кенде емес. Және біздің әншілеріміз тіпті мысалы әлемдік деңгейде де танылып жүр. Танылып жүр. Жаңағы Сержан ағамыз. Сержан ағамыздың өзі иә. Жаңағы Әміре фильмінде Әміренің дауысын сомдап Голливудта барып жаңағы дауысын жазып келді. Сонда енді арқада көп қой әнші. Берісі жаңағы Сержан ағалардан бері Медет Достаев, Ержан Базарбеков ағамыз бар, филармония жұмыс істейді. Құрмаш ағамыз бар, апшып арқаға келіп әншімін деме деп жатады ғой. Арқа ән өнері өте күрделі. Мынау өзі бөлінеді ғой, батыс, жетісу, сыр, алтай, тарбағатай, арқа. Осының ішіндегі ең күрделі ән арқаның әндері. Жаңа Ақан сері, Біржан сал, Үкілі бұрай балуан шолақтардың қалдырған әндері. Енді бұлар айтуға келмейді, диапазон, кеңдігі әннің кеңдігі өте үлкен. Мысалы, мына батыс әндері көбінесе жоғарғы нотада, біз биік нота деп айтамыз ғой, биік нотада шырқалады. Дегенмен оның төменгі жақ несі аздау, төменгі регистрға түсетін, музыкалық тілде регистр деп жатады, төменгі бөлігі аз, жаңа ля нотасымен кеп тоқтайды. Ал арқаның әндері жаңағы үстіңгішек, ре, одан да төмен кетіп жатады. Сондықтан арқаның ән өнері биік тұрады әрқашан, оны мойындайды. Ал жалпы қазақтың әні ғой негізі. Жалпы қазақтың ортақ қой өнер. Бірақ оның ішінде біздің осы арқа жерінің өнерпаздары ерекше дейміз ғой. Жоқтығы керек. Сол арқаның әніне екінің бірінің шамасы келе бермейді, қысқасын айтқанда. Бір қуантарлығы осы мектеп өзінің ізбасарларымен жақсы қалыптасып дамып келе жатыр. Дамып келе жатыр, иә. Шүкір. Домбыраны үйренгенде жаңа айтып жатырмыз ғой, әр қазақтың қанында бар деп. Бірақ енді оны Құдай береді ғой адамға, табиғатты береді. Сол кезде жаңағы өзінің қабілеті болады, оны үйрене алатын, жай ынтасы болады домбыраны үйренуге деген. Кей балаларда ол болмайды. Кей балалардың қызығушылығы басқа, реніш жоқ та оған. Вот сол қызығушылығы басқа баланы да ата-аналар қинап беріп қояды ғой жаңағы домбыраға. Мектеп жасындағы балалардың көбісінде болады, жаңағы мамам қоймай қойды. Анам мені осыған қоймай қойды, сосын жүрім, негізі мен футбол ойнағым келеді дейтін балалар болады да. Вот сол баланы қинамай қойған дұрыс деп ойлаймын да. Домбыра тартқысы келген бала тартады, бәрібір тартады. Оның қай жасқа келсе де тартады. Домбыра тартқысы келмеген бала тіпті сол 5 жыл оқып шықса да домбыра үйірмесіне, ол жай қалады. Жай қалады. Сондықтан дұрыстап жаңағындай мүмкін оның қызығушылығын ашып барып беру керек па, кішкене күту керек па, бала кішкене жаңағы оң солын танығаннан кейін осы. Мысалы бар, 20-дан асып кеткен жігіттер бар, келіп домбыра үйренеді. Өзімінің уақыты келеді жаңағы балаға. Мен бұрын әкем тартқан екен, маған үйретші деп. Мен бірнеше күн жолықтым. Мен осы жолы кейін сабақ беріп, жеке сабақ бір жігітке, семьясы, бала шағасы бар. Келіп домбыра үйренді, менен 5-6 ән үйренді қазір шықтанда. Вот соның уақыты болады да әр нәрсенің. Домбыраны жалпы қызығушылықпен үйрену керек қой. Әрине, әрине. Қызығушылық болған жағдайда ғана сізге сіңеді бұл. Бүгінгі эфирді пайдалана отырып, осы алдағы келе жатқан ұлттық домбыра күнімен барша қазақты құттықтаймыз. Бұл қазақтың жаны, қазақтың әні. Баршаларыңызға осы мереке құтты болсын. Ұлттық өнеріміз өлмесін, мәңгілік алда болсын. Жарқырап домбырамыз кез келген жерде төрде болсын. Ұлттық құндылықтарымыз ешқашан да өлмей, қазақ елі, қазақ жері жасай берсін. Сізді де алда келе жатқан домбыра күнімен құттықтаймыз. Жалпы
қазақтың қара домбырасы, қоңыр үнді, мысалы ұлттық музыкалық аспабымыздың әуені мынау дархан даламызды әуелей берсін. Әмин. Шығармашылық табыс тілеймін. Жалпы дәстүрлі ән бағытында да мынау жас ұрпақтың домбыра меңгеруіне қатысты да сондай бір қолға алынған жұмыстарыңызға береке берсін. Әмин. Хабарымызға қатысқаныңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Тәттімбет атындағы өнер колледжінің дәстүрлі ән салу бөлімінің ұстазы, дәстүрлі әнші Сәрсенбай Шыңғыс Кенжеғалиұлы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.